сен истемей. Саған құда түсіп келген күнім есінде болар. Сол кезде айтқан сөздерінің ешқайсын ұмытқан жоқын сенеп. Бірде бірін ұмытпадым. Бірақ саған бірден айтайын ба? Сен бәрін дұрыс дедің. Дұрыс, бәрін дұрыс дедің. Мен есімді жидым, көзім ашылды. Қараш тіпті отырысында өзгеріп кетті. Сені сол кездегі барлық сөздерің үшін жауап беруге мәжбүрлеймін. Бүгін бұл саяқталады. Аяқталмайды. Зейнеп тоқта. Аяқталмайды. Зейнеп тоқта. Аяқталмайды. Зейнеп, не істеп жатырсың, тоқта. Өлтіремін. Бер қара. Қазір біреміз жазатайым жағдайға ұшырақ боламыз, тоқта. Қолыңдағы затыңды таста. Зейнеп тоқта. Тоқта. Зейнеп, айтпесе қайғылы жағдай орын алуы мүмкін, екеуміздің біреуімізге бірдеңе болады. Олай етпе. Өлтіремін сені, өлтіремін. Ол диск менікі. Зейнеп, өлтіремін сені. Ол диск менікі. Ол диск менікі. Өлтіремін. Өлтіремін сені. Мұнда не болып жатыр? Біреуге бірдеңе істеп жатыр ма? Өлтіремін сені. Зейнеп, дискті маған бер. Маған бер деймін. Жібер. Ұқтың ба мені? Мен сені өлтіремін. Маған дискті бересің. Бересің. Дискті маған бер. Жібер. Өлтіремін сені. Өлтіремін. Жібер. Зейнеп, жібер дедім ғой, жібер. Жібер дедім. Мен сені өлтіремін. Өлтіремін. Жібер. Біреуді буындырып тастағалы жатқан анық. Тоқта, тоқта, жақындама. Полицияға хабарлайық, солар өздер айналсын. Кеттік, кеттік. Кеттік. Өлтіремін сені. Жібер. Зейнеп, жібер. Жібер мені. Зейнеп. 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 О, Алла. Зейнеп. Тоқта. Зейнеп. Зейнеп, не болды? Зейнеп. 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 Зейнеп, өтінемесің жүйші. Мен саған қазір бірдеңеге ұшырап қаламыз деп айттым ғой. Қазір бірдеңе болады деп айттым ғой. Ой, Алла, енді не істесем екен, а? Зейнеп, өтінем мақты болшы. Зейнеп. Саған ештеңе де болмайды, Зейнеп. Ох, бол қап, Балқан. Қап. Тағы не істеп жүргенімді кім білсін? Басымызды бәлеге жатпасаң, Балқан. Зухан, бұнда не ап жалғыз тұрсың? Әншейін. Таз ауа жатып тұрмын. Балқан қайда? Өрт шыққалы қарасы көрінбет. Қайдан білейін әке, достарымен жүрген шығар. Балқанның әдеті ғой. Иә, тағы шуға кеткен сияқты. Зейнепке қатысты жағдайдан кейін әлгесін жия алмай жүр. Тыныштық па? Полиция түнделетіп не ғып жүр? Қазір білеміз, жүр. Жауап бермейді. Өзің айтқан жоқсың ба? Құрбым бүгін Арда екеу үйлену мәселесін шешетін болмап бет. Рас қой, бірақ Арданың жанда болса телефон неге алмайды? Бұл қыз қайда жүр, а? Келген сияқты, босқа да ұрғып жатырсың. Телефонын ылғи өшіріп қояды, ылғи өшіріп қояды. Кеш жарық. Султан Ердемлі мен Ғанимет Қарасу деген сіздер ме? Иә. Үстеріңізден шағым түсті. Сол үшін келдім. Қалайша, кімнен, қандай шағым? Үй өртеп адам өлтіруге талпыну бойынша. Балам, біздің өрт-бөрке қылмысқа не қатысымыз бар? Біз қариямыз ғой. Біз ондай нәрсеге жоламаймыз, мүлде жоламаймыз. Оны бөлімшеде айтасыздар, бізбен жүріңіздер.
балам, біздің ешін әкетіп бара жатырсыңдар. Бізді ештең естеген жоқпыз. Әпкесіздер тергеуге кетеміз. Басқа уәжіңізді комиссар қайтасы. Ғанимет, ештегеден қорықпа. Мен сені жалғыз қалдырмаймын. Артыңнан бөлімшеге мен де барам. Онда сенің не шаруаң бар, қажет жоқ, барушы болма. Жарайды, қымбаттым, қабауың білсін. Осы мекен жайды көрсетеді. Қап, Зейнеп. Шақырып алып телефонын өшіріп қойыпты. Зейнеп, ішер. Зейнеп, іштесің бе? Зейнеп, іштесің бе деймін. Зейнеп, бүгін бәрі бітет деген соң келдім. Қайда отырсаң да бер шық. Эфсун. Зейнеп, егер Эфсунға бірдің істеген болсаң, осы жол менің қолымда өлесің. Менеджер, ал сен осында күт. Мен не істесем болады? Қолыңды көтер. Тыңдаңыз, комиссар, мәселе сіздер ойлағанда емес. Антитейін, мен ештеңе істеген жоқпын. Қолыңды көтер, сен сал. Ештеңе істеген жоқпын деймін, антитейін, кінәм жоқ. Оны бөлімше дайтасың. Оф! Полиция, не үшін келген? Армас саған, осы жер ғой. Зейнеп бізді осы жерге шақырған. Қап, құрып кеткір. Полиция шақырыпты. Тұзақ құрып қойып сайтан. Ардақ айтай. Мәссіған. Нолар кеуімді кісендеп тастапты. Мен сіздерге ештеңе істеген жоқпын деймін. Ішке кірсем айналаның бәрі қан болып жатыр екен. Оны прокурор қайтарсың, жар. Не болып қалды? Не болды? Қайда кетіп бара жатыр? Эфсун. Артұрыңыз қаным, күдіктіме сөйлесігі болмайды. Қалай сөйлесі алмайым? Күдік деген нес? Арда неге күдік деп тұр? Мұнда не болған? Білмеймін, Эфсун, білмеймін, бірақ мен ештеңе істеген жоқпын. Антитейін. Надам қынам жоқ деп тұр ғой. Неге әкетіп бара жатырсыңдар? Мұны қалай түсінуге болады? Арда. Ханым, жолдан артұрыңыз, бүгіт жасамаңыз. Жоқ, жасаймын. Әкетуге жол бермеймін. Бұл менің күйеуім не болғанын білуім керек.
Райыңыздан қайтпасаңыз, сізді алып кетеміз. Алып кетіңдер. Мен де алып кетіңдер. Кеуімді әкетіп бара жатқанда осында қалады дейсіз бе? Қызық екенсіз. Мен де әкетіңіздер, полицияның жұмысына кедер келтіріп бөгет болғанша, мен де тұтқындаңыздар. Мұнда кетеміз. Көлік отырғыз. Бұлай жүріңіз. Алып кетіңіздер. Әкет. Қане. Қане отырыңыз. Көрспегелі көп болды асым. Кел дедің, келдім. Мәселен сұзба, не керек екенін айт. Мінез көрсететін дұрын алмайды асым. Маған жылы-жылы сөйлеу керек. Сабырлы болғаның өзіңе жақсы. Оның үстіне әңгіме мүгін өміріне қатысты. Өтірігіңді басқа біреуге айткенін, тастап кеткен мәйттен мүге емес екенін білдік. Ие, мүге өтірі. Бірақ бұл уақытша. Kızım. Artık bir öfke. Ötürük айтпағанды түсінген шығарсың. Kızım. Үйлеріңе біреудің мәйітін, туған қызыңнан, перзентіңнен айырылудың қанды екен сезін үшін апарғыздым. Енді менің қалағанымды істейсің бе? Қалай. Менің айтқанымды істейсің бе? Оған зиян келтірсең өлтіремін сені, Кенан. Естідің бі мені? Мүгелің бұртыл шашы түсетін болса көзімді құртамын. Не бәртеріміз? Айтып қой. Тамаша. Тыңда. Енді қорқатын боласың. Қызыңнан. Перзентіңнен. Бауыр етің балаңнан айырылудан қандай ауыр тиетін сезіндің. Сондықтан мұндай сезімді қайта сезінбешін, менің айтқанымның бәрін істейсің. Солай масым? Не қалайсың? Бәрі оңай. Оны бұрын айтқанмын, маған жұмыс істейсің. Компания мен жеке жайдаға қол балам боласың. Егер жеке жайға қайта барып, қуып шыққанымды қаламасаң, айтқан сөздерім туралы ойлан. Жақсылап ойланасын. Тамаша. Алып кетіңдер. Сен де қатты қорқып қалдың ба? Ия, бірақ ештен өтпейді. Бәрі шешілді. Құжаттарыңды жасаттың ба? Жасата алмадым. Барсам жүйе істемей тұр екен. Жүйе? Жақсы болған. Өте қызық. Евсун хабарласып жатыр. Евсун саған не үшін хабарласып жатыр? Тыңдап тұрмын, Евсун. Не дейді? Не? Не болыпты? Арда? Қалайша? Ардаға не болған? Не? Жәрейді, түсінікті. Ардаға не болыпты? Арда. Не, ардаға не болды? Тұтқындалыпты. Не үшін тұтқындапты? Білмеймін. Ах!
Үстіңнен түскен шағым бойынша не айтасың? Мұна ел үйімді өртеп кетті деп тұр. Жашық, комиссар, мен қалай үй өртеймін? Тіпті пеште тұтат алмайтын адаммын мен. Рас айтат, комиссар мырза. Сөзіме сенсең солай істей алмайды. Оған құрбымның шамасыда жетпейді болған қоса бүгін күні бойы менің жанымды отырды. Бұл әйел жала жауып тұр. Сократқа қотырат. Емді сендер жақтыңдар. Сатып алған мүшін емді өртеп кеттіңдер. Жек сұрындар. Оңбағандар. Емді өртеп жіберді. Аят, аят, өте аят. Адам деген көршісіне тіл тигізем екен. Сенсеңіз, комиссар, менің ғаниметім шыбынды шертпейтін адам. Сондай мейірімді әйел. Мен білем, сендер өртедіңдер. Сендердің істерің екен білемін. Бұлар мыстан? Сөзің мыстансың, тәрбиесіз неме? Дүрдей комиссардың көзінше мені балағаттап тұрғаның не? Болды, сөзді қысқартыңдар. Басыма ауырып кетті. Қазір бәріңді абақтыға қаматамын. Істі тергейміз. Егер айтқандай осы кісі өртеген болса, заң алдында жауап береді. Ал енді үйлеріңе қайтыңдар. Рахмет. Жіберіңдер деймін. Мен ештеңе істеген жоқпын. Жіберсеңдерші. Арда, Евсон. Жетпеген, Осет, мұнда не істеп жүрсіңдер? Зейнеп қайда? Арда! Арда, Зейнеп қайда? Сенің жаныңа кеткен менің қызым қайда? Қоя тұр, ханым. Не болды, айта бер. Комиссар, шақыру орнына барғанда мынаны тауып алдық. Қылмыс орнынан Арда тақан ұстадық. Бүгін таңертең. Мынау Зейнептікі. Мұны қызым таңертең киіп кеткен. Арда. Бір кеудеше мен пышақ. Арда, жауап бер. Мынау Зейнептің киімі. Ол сенде қайдан жүр? Алла, Зейнеп ештеңеге ұшырамас екен. Алла, жалынамын, саған айтпесе өмір сүре алмаймын. Арда, қызыма бірдеңе болды ма? Айт, Арда, қызым бір жағдайға ұшырады ма деймін? Балқан, не боп қалды? Мен неге шақырдым? Қайда барамыз? Мұна такси не үшін? Әпке, мен баруым қажет. Жәрей, бірақ бей уақытта қайда барамыз? Әкем қайда? Үйде. Жақсы. Қолыңа не болған? Ештеңе болған жоқ. Қалай болған жоқ? Мұна түрің не? Әпке өтінем ештеңе сұрамыш. Қатты шаруа болып тұр. Жүр. Қане. Не үшін алдым? Ештеңе сұрама, барғанда көресің. Қызыма не істедің? Султан апа, ант етейін, ештеңе істеген жоқпын. Шын айтамын, Зейнептің қайда екенінде хабарым жоқ. Маған неге сенбейсіздер? Бері қара. Егер оның қасында болмасаң, мына киімі қайдан шықты? Зейнепке не істедіңдер? Зейнепке не қылдыңдар айтыңдар? Қане, Зейнепке не істегендеріңді айтыңдар? Мені тыңда. Егер қызыма зиян келтірсең, ант етейін, мен сені өлтіремін. Бұғаныңдар, сабыр етіңдер. Ансу ұшып тұрмын ғой, ант етемін. Мен оған тиіскен жоқпын. Зейнептің қайда екенін де білмеймін. Тиіскен жоқпын деп тұр ғой, неге үстісіне сұрай бересің? Ештеңе істемедің бе? Неге бізден күдіктенесіңдер? Аузыңды жап, тыныштыр. Бәрі сенің кесірінен. Мұна жігітті Зейнепке үйленуден айнытқан сен емессің бе? Бар бәлен, менің көреді екенсің, масқара. Қойсаңшы, ештеңе істемесек те біз жасықты боламыз. Білмейміз деп тұрмыз ғой. Бұлда ештеңе істеген жоқпын деді. Неге төндіре бересіңдер? Зейнепке залал келтіргім келсе, баяғыда келтіретін едім. Оны өзің де білесің. Біз ештеңе істеген жоқпыз, ұқтың ба? Тіпті оған ешбір қатысымыз жоқ. Бұлардың сөзіне сенбеңіз, комиссар. Қызым таңертең Нардамен кездесуге кеткен болатын. Ал енді мінекей жанында жоқ. Менің қызым қайда? Қызым қайда кетті? Қызым аямады ау. Аямады қызымды. Тыныш, ханымдар, тыныш. Жағдай белгісіз. Балам, мына әйелдерді үйіне апар. Болады, комиссар. Жүрген түспесін, олар ана.
Сондықтан уайымшыл келеп, дегенмен біз ештеңе істеген жоқпыз. Балам, жарығым, не болды? Сені мұнда не үшін әкелді? Баламды бұл жерге неге әкелдіңіздер? Жиені мұнда не қылып жүр? Комиссар, не болған айталас па? Мен оның адвокатымын. Мәселе бұлай, бізге зорлық көрсетуге қатысты шағым түсті. Қызметкерлерін шақыру жасалған орынға барғанда Зейнеп ханым бәтке есілі мұназат пен қылмыш жасалған қару табылды. Өздеріңіз көріп тұрғандай бәрі қан, ал Зейнеп ханым табылмай жатыр. Балам, ештеңе істемегеніңді айтсаңшы. Айтып отырған теріске шығармайсың ба, балам? Әрине теріске шығарам, апа, мен ештеңе істеген жоқпын. Бұнда не үшін бардың арда? Аға, мен ол жаққа Зейнеп шақырды. Мен ол жерге барғанда мына заттар жерде жатты. Бірақ Зейнеп болған жоқ. Антетейін ешкімді көрген жоқпын. Ешкімге тиіскен жоқпын. Маған ешкім сенбейді. Біз саған сенеміз, алаңдама. Басқа сенбесе де нағашысы сенеді. Себебі ол ешкімге зияны тимейтін адам. Тек сақалы қаталда көрсетеді. Жарайды, тынышталыңыз. Балам, адвокаттан басқаларың сыртқа шығыңдар. Шығыңыздар. Сыртта тұрам. Еш уайымдама, балам. Мен сені тастамаймын. Қорықпа, балам. Сүйіктім. Ирсун, сен маған сенетін шығарсың. Әрине сенемін. Мен саған сенемін. Уайымдама. Одан да құтыласың. Бұл жерден тез арада шығарады. Ханым, өтінемін. Жылдам шығыңыз. Балкан, Балкан, бұл жерге не үшін келдік? Мұнда қандай шаруамыз бар? Әпке сұрақ қой бермеш, жүр. Бәрібір түсінбеймін, мұнда неге келдік? Зейнеп? Не бүлдірдің, Балкан? Зейнеп? Шүкір, тірекен. Бірақ халі нашар. Аллаға шүкір. Ішкі мүшелеріне зақым келмепті. Жарақатын залалсыздандыра әпке. Жарасының де. Балкан, осылай бола мекен. Бұл қызды дереу ауруханаға апару керек. Қансырап жатқан көрмей тұрмысың. Қандай аурухана? Ешқандай ауруханаға бармаймыз. Мені ұстабасын дейсің бе? Зейнеп жазылған соң ұстамайды дейсің бе? Бұл істен оңай құтыламын деп ойлайсың ба? Оны уақытында көрерім, әпке. Қане жарасың қыра? Балкан. Әпке! Өлсін дейсің бе? Өлгенін қалайсың ба? Қане, өтінем сенен. Мә, ал, өтінем сенен. Өңде. Бұл қалай болғаны, қалай болғаны, түсінбеймін. Есімнен адасатын шығармын, қарықсатсын. Басымызға вәле болдың жалмауыз. Біреуінен құтылсаң, екінші шығады. Сүйіктім түрмеге отырмау үшін, қимай тұрсам да ажырастым ғой. Егер ол жексұрын айлакернеме, менің кеуіме тұзақ құрған болса, бұл жол өз қолымен буындырып өлтіремін. Жоқ, Зейнеп тәтеммен ғана оны қорқыта қоймас. Әрі ардаға тұрмысқа шыққысы келіп жүргенде, несіне оны қамақсын? Ақмақтау болғанмен соншалықты есуас емес. Әлде бұл қоғызға бірдеңе болды мекен, а? Арда оған тиіспейді. Онда оған кім тиісті, кім? Тез арада бар білетінді айт. Ештеңе білмеймін. Білетін болсам пайдама сұратын едім. Немесе айтатын едім. Онысы нес? Евсон, бері қара. Сенің бірдеңе білетініңді сезем. Мәселе баламның өміріне қатысты. Айт, айтсаңшы. Доғар, баламның өмірі мен үшін бәрінен маңызды. Ит сияқтарынан жүгіріп жүргенде, оның өмірі бәрібір деймісің? А, солай ма? Ақыры баламның өмірі үшін уайымдайтын болсаң, бір-біріңді өлерде сүйетін болсаңдар, неге ажырастыңдар? Неге менің ақымақ балам Зейнеп күйленетін болып қалды? Жыныма тиді ғой. Евсон, бері қара.
Мен сені өте жақсы білем. Сындың бе? Сен бірдене білесің. Айт. Сенен ештеңені жасыру мүмкін емес. Қоймайсың ол. Жәрейді айтайын. Айхан мен Арда туралы диск бар емес пе? Ішінде мен де бармын. Зейнеп сол дискті тауып алды. Ардаға ажырас, мен ал деп соңынан түсіп алды. Ардаға тұрмысқа шықпақшы болды. Некелеріңді бұзыңдар деп бопсалап Қоқан Лоқы көрсетті. Бар болған сол. Оң бақан. Қоя тұр. Олай болса. Демек Арда Зейнепке бірдеңе істеген. Есің ауысқан ба? Аузыңа келген айта берме. Сасқаныңнан не деп тұрғанымды білмейсің. Балаң сондайға барат дейсің бе? Менің балам болмаса Зейнепті кім жарақаттады? Кім? Білмеймін. Білмеймін, бірақ бізге соны анықтау керек. Ер Қараев сон, егер Зейнепке ештеңе болмай тірі қалса, және диск соның қолында болып, полиция Зейнепті тауып алсақ екеміз. Ал Зейнеп тарс еткізіп дискті бере салса ше. Бізге дискті полициядан бұрын табу керек. Яғни Зейнепті де, дискті де полициядан бұрын табу қажет. Тап онда. Сен табаласың. Мен сені білем. Табаласың. Қолыңнан келеді. Бері қара. Мен баламды жақсы көрем. Сен де менің баламды жақсы көресің. Арда түрмеге шыдай алмайды. Сағы сынады. Оны көріп сен де мен де қиналамыз. Тауымыз шағылады. Болды, қайдағын айтпа. Қызықсың. Сен мен әуре болмай. Бәрін өзім шешем, түсіндің бе, уайымдама. Бәрін реттейміз, сондықтан тыныштық. Жаным, хабар ала сала келдім. Арданың халы қалай? Асым, күні бойы қайда жүрсің? Баламызды тұтқындап жатқанда жоқ болып кеттің. Жұмыстарым болды, соны шешу үшін шығып кетіп едім. Жұмыстармен шыққан адам қоңырауға жауап беруге болмай ма? Саған қанша рет хабарластым. Телефонды неге алмайсың? Дыбысы өшіп тұрған. Әрі бұлай боларын қайдан білейін. Қандай айып тағып отыр. Не деп жатыр? Тақпаған айыптары жоқ. Жағдай шиеленісіп кеткен. Жүйкен тозып тұр. Таң қойдың ба? Иә, бітті. Тыңдашы, Балқан. Бұлай істеуге болмайды. Бұл қыздың жарақатына инфекция түсуі мүмкін. Одан кейін халін нашарлап кетеді. Біз оны тезірек ауруханаға апаруымыз керек. Оны ұмыт, әпке. Ұмыт. Ешқанда ауруханаға апармаймыз. Түсіндің бе? Тұр кетесің. Қане? Балқан. Әпке? Сені әлі таксиге отырғызым керек. Одан кейін ауданға барасың. Әкем сенің жоқ екеніңді байқаса күңкілдеп жүрер. Бері қарашы, інім. Бұның үлкен қателік. Қызды ауруханаға апару керек. Сосын полицияға беріл. Жоқ, бармаймын. Мен полицияға бармаймын, ұқтың ба? Оның үстіне бұл менің кесірімнен болған жоқ. Зейнептің кесірінен түрмеге отыратын жайым жоқ. Түсінікті ме? Бұның бәрі осының кесірінен болды, әпке. Сен ештеңе көрген жоқсың, естіген жоқсың, жарай ма? Ешкімге жақ ашпа, ұқтың ба? Әпке, ұқтың ба? Ұқтым. Жарай, сенің дегенің болсын. Жүрінді. Зейнепке не болады? Жата берсін, жаралы үйде ешқайда кете алмайды. Жүр. Атыш шықты, атыш! Не болды, атыш? Жібермей жатыр, Эпсон. Не деген сұмдық? Қазір қайда? Шығармайым екен. Өкінішті ақ. Енді не болады? Не істейміз? Қазір ол судияға түсініп беріп жатыр. Судияға түсініп беріп болған соң босата ма? Босата қоймаз. Жағдай мәз емес. Жағдай мәз емес деген не? Полиция. Арда Зейнепті өлтіріп басқа жаққа көміп кетті деп пайымдап отыр. Одан кейін айғақтарды жою үшін қайтып келген деп ойлайды. Не? Мынауынағы сандырақ. Қазір ең басты Зейнептің тірі болып, тез арада табылады деп үміттенейік. Әйтпесе Арданың босап шығуы неғай болды. Міне, жағдай солай. Балам, жаным, сүйіптім. Арда. Мырза, сөйлесуге рұқсат етіңіз. Жаным, маған сенбеді, босатпады. Балам,
Апа, әке, мен ол жаққа барғанда ешкім болған жоқ, ешкімді көрген жоқпын. Ешкімге ештеңе істеген жоқпын. Сөзіме сеніңдерші, өтінемін. Білеміз, балам, біз саған сенеміз. Сенсең ойымда машарема, саған бәріміз сенеміз. Еңсең түспесін, Арда, естідің бе? Арда, естідің бе деймін, ешқайсымызды ойымдама. Арда, байғырма, әлі шығасың. Түсіндің бе мені, біз сені құтқарамыз, саған бәрі сенеді, ұнжырған түспесін, анаң осында, кең осында, ағаң да осында, бәрі саған сенеді. Атеш бізге көмектеседі, ештеңе болмайды, алаңдама, бастысы еңсең түсірме, жарай ма? Балам. Әрине, Балқан. Балқан. Қара, полиция келіпті. Тыныш, сабыр сақта. Ешкімге ештеңе айтушы болма. Ұқтың ба мені? Ешкімге? Ғанимет апа. Саған не болған? Зейнеп. Зейнепке не болды? Зейнеп жоғалып кетті. Жоғалды. Бүгін Арда екеу кездесу керек болатын. Қан жыққан киімі табылды, өзі жоқ. Зейнепті таба алмай жатыр. Қызым жоқ. Қане ішке кірейік. Алла бізге мұндай сынақ бере көрме, жалынамын. Жүр, кір. Атеш. Жаным. Әке. Амансыңдар ма? Арда қайда? Қамақ байдылар. Қамат дейсің бе? Неге? Не деп айыптап отыр? Зейнепті өлтірді деген айып тағып отыр. Не? Атеш. Тілім жазықты болмасын, бірақ Арданы тұтқындағандарына қарағанда Зейнепке бірден естеген бе? Білмеймін, Бұлқар. Алайда Арда бірнеше күннен бері бір түрлі болып жүрген. Әсіресе Зейнепке қатысты. Білмеймін. Балқан? Қалайсың, Епсон? Зейнепке не болған, естідің бе? Иә, қазір ғана естідім. Ардан айыптап отыр. Сол істеді деп ойлайды. Күйеуін айыптап, абақтыға қамап қойды. Білесің бе? Абақтыға? Сол істеп пе? Не деп тұрсың? Жоқ әрине, басқа біреу істеген. Кім істеген? Мен сенен соны сұрап тұрмын, кім істеді? Сенің ше кім істеуі мүмкін? Мен оны табуым керек. Тауып полицияның қолына тапсыруым қажет. Арданы құтқармасам болмайды. Не? Сен білесің бе? Осы мәселе туралы бірдеңе білесің бе? Жоқ, мен қайдан білейін, соны ештеңе білмеймін. Маған сен хабарласқан жоқсың ба? Зейнеп, өйткені бүйттеп айттым. Артынша Зейнеп хабарлама жолдап бізді бір жерге шақырды. Сен соны білетін сияқтысың. Солай қой. Мен оны сенің жаныңнан көрдім, одан басқа ештеңе көрген жоқпын. Бұны диск туралы білетін адам істеген. Барлық оқиға бір-бірімен байланысты, түсінесің бе? Білмеймін, Евсон, қайдан білейін? Мен тек дисктің Зейнепте емес екенін білемін. Сынықты, сенен көмек болмайды екен. Айып етпе, қолымнан басқа ештеңе келмейді. Қолыңа не болған? Ештеңе? Ештеңе емес, қолыңды байлап алыпсың ғой. Ұялмастан ештеңе болған жоқ. Аңдамай жауап отырғанда кесіп кеттім.
Ахмак, басым. Жазылып кетсін. Рахмет. Жевсон, мүмкіндік болса, көмектесетін едім. Бірақ қолынан ештен келмейді. Жерайд, мен кетейін. Достарым күтіп отырып кездесуім бар. Сенің досың кім? Сенде дос бар мед байғысау. Салих ағамен жүргенде таныстым. Жақсы жігіттер екен. Іздеген адамды табасың деп үміттенем. Ренжіме. Балкан, мен қайтамын. Мені қайда келдің? Тамақ жа. Неге тамақты тықпалап отырсың? Мені қайда келдің? Үйге апар. Бері үйіме қайтқым келеді. Үйге апар. Зейнеп. Зейнеп, жарақатың ашылып бетет, қозғалма. Жарамды кім тамған? А? Балкан, мені мұнда не үшін әкелдің? Тез үйіме бар. Үйіме қайтқым келеді. Үйіме барғым келеді. Ешқайда кетпейсің, Зейнеп. Осында қаласын. Басың дауға қалады деп қорықсаң. Ешкімге жағашпаймын. Бәрін ұмытам, Балкан. Саған сөз берем. Не болса да өтті де кетті. Аналарым, уайымдап отырған шығар. Мен аямасаң да соларды аясаңшы. Өтінем бәрі бітсін, мені үйіме апар. Жетер! Ешқайда кетпейсің, Зейнеп. Ұқтың ба? Ешқайда бармаймыз. Осында қаламыз. Мені қашанғы ұстап отырмақсың? Қашанға дейін жасырасың, Балкан? Уақыты келгенше. Ұқтың ба? Ал енді тамақтан. Қанша көзіле алмадым. Балама бақтыда отыр. Қол қусырып күтіп отырғаннан жекем сыр бере бастады. Сыр берді. Басқа не істей алам, күле? Білмеймін, асым. Не істейтімізді шын мен білмеймін. Жалғыз ғана тілегім бар. Баламның күнәсіздігін дәлелдей алсақ екен. Кешірім өтінемін. Алло. Не болды, бірдеме табалдың ба? Сен алмаймын. Олымды кісі өлтірді деп айыптап отыр. Ал мен қарап отырмын. Әпке, әлі ештеңе анық емес. Зейнепке не болған білмейміз. Мүмкін бір жақтан келіп не болған айтатыны шығар. Оған қоса полицияда іздестіріп жатыр. Егер арда кінәсі болса міндетті түрде ақтап шығады. Тоқта. Кінәсіз болса дейсің бе? Сонда сен арданың кінәсі екеніне сенбей отырсың ба? Әрине сенемін. Бар болған айғақтар табылса, шындықтың беті ашылады деген келген еді. Кінәлі болса, оны да көреміз демексің бе? Әпке, атыш олай айтқысы келген жоқ. Сөзге жармасы бермесеңші. Ол адвокат болғандықтан мәселеге басқа қырынан қарайды. Бақаршан, менің шесен сөзімді көңіліңе алып отырған сияқтысың. Атышты қорғаштағаның дұрыс. Бірақ не айтқан өз құлағымен естіп отырмын. Маған солда жеткілікті. Ол баламның кінәсі екеніне сенбейді. Егер арданың кінәсіне сен сенбесең, полиция қалай сенсін? Ол баланы мен туғам. Бағып қаққанда менмін. Арда ешқашан қылмыс жасамайды. Оған сенімдімін, сенің де сеніңді өтінем. Күле ханым. Тыңдап тұрмын. Қандай дәлел? Не болды? Жерайт, кімге тиесілі екен анықталды ма? Түсінікті. Жерайт, қазір барам. Атыш. Не болды, атыш? Табылған пышақта тағы бір адамның қаны бар екен. Кімге тиесілі екен?
ол жағы белгісіз. Ойлан, Мефсун, ойлан. Зейнепке сенен басқа кім зиян келтіру мүмкін. Оны менен артық ешкім жек көрмес. Бірақ оған ашулы біреу бар шығар. Ойыма түспей тұрған қарашы. Маған көз тиген бе немене? Ух, қап басмай. Басқа жағдай болса неше түрлі нәрсе ойлап табатын едің. Керек кезде не болды? Енді не істеймін? Күйеуімді қамаудан қалай шығарамын? Айта бер, Бахо. Эсун, сен уайымдап отырмын, қалайсың? Қалай болушы едім? Арда түрмеде, мен мұнда. Қайбір жетісіп жүр дейсің. Ол шықпайынша маған тыныштық жоқ. Еш қашында. Не айтайын? Оның рас жақын арада шығады деп үміттенем. Бүгін бір айғақ табылды. Мүмкін көмегі тиер. Айғақ? Қандай айғақ қыз? Неге бірден айтпадың? Қандай дәлел тауып? Ол туралы атешке жаңа ғана айтты. Пышақта тағы бір адамның қаны бар екен. Эвсон. Басқа адамның? Иә. Тағы бір адам болған, бірақ кім екені анықталмай отыр. Қолыма не болған? Ештеңе? Қалай ештеңе емес, қолыңды байлап алыпсың ғой. Ұялмастан ештеңе болған жоқ. Жанға май жағып отырғанда кесіп кетті. Ақымақ басым. Жазылып кетсін. Мен білемін. Не дейсің? Кейін хабарласамын, Баха. Өзім хабарласамын. Неге қипақтап тұрғаның енді түсінікті болды. Ах, жетпегір Валкан, сүмелек неме, бетме қарап тұрып өтірік айтқан болсаң, менің сүйіктім түрмеде сенің кесірінен отырса, сол үшін жауап бергізермін. Қарай көресін. Қарай көресін. Өшіп тұр. Мен сені табамын. Қалайда табамын. Қыздар! Мен кеттім. Бірдеңе болса қоңырау шалыңдар, жарай ма? Жоқ, хабарласпаңдар. Өзім қоңырау соғамын. Зейнебім, Зейнебім, мен сені өлсін деп бағып қақтым ба? Қаршадай болып жер жастансын деп бедім, Зейнебім. Мұның не сенің, а? Ғанимет, олай деме. Тіліңді тарт, жаман ойлама, тәубеңе кел. Қызымыз тірі, ол аман есен. Онда неге келмей жатыр, аман болса неге айтпайды, құрбым, неге хабарсыз ол? Оны білмейм. Қайда жүргенде білмейм. Бірақ бар білерім, Зейнеп тірі. Себебі бірден ешіраған болса, жүрегім сезетінеді. Ана деген, баласын сезіп отыратынын білесің ғой. Қызымыз тірі. Тірі ғанимет. Көресің ғой тірі, келет. Солай болса екен, тірі болсыншы. Қап, шошып кеттім. Алла-алла, неден шошып жүрсің? Қорқатында не болып қалды? Алдымнан ойлама, жерден шығып қалдым. Содан сескеніп қалдым. Мынау не, заттарының бәрін салып, көшіп барасың ба? Жоға, құрбымның туған күні. Соған көмектесуге бара жатырмын. Өзіңше неге келдің? Валкан керек еді. Валкан ба, неге? Оны қайтейін деп едің. Алла, алла, қайтсем де өзім білем. Саған не? Алдында тұрып алған қарыш, ары кет. Эвсон, тыныштық ба? Әлде Зейнептен хабар келді ме? Жоқ, Зейнептен хабар жоқ. Мұнда не үшін келдің? Валканды іздеп жүрмін. Ол жоқ, түнде де келген жоқ. Келген жоқ па? Иә. Айтуға мұрша бермедің ғой. Валкан кешке хабарласқан, достарыма барып, ішімдік ішем деген. Зейнепті уайымдап жүрген сияқты. Оның да бекер емес. Қазір бір жерде ұйықтап жатқан шығар. Валканның әдеті емес пе? Ризасың ба? Валканды не үшін іздеп жүрсің? Алла, алла, нас несі? Жабылып тергеп кеттіңдер ғой. Емес полицияға келген болдым. Келуге болмай ма? Балканда шаруам бар, сондықтан іздеп жүрім. Ол маған бір құжатта келу керек еді. Бірақ әкелген жоқ. Жарайды, онда кетейін. Балканда жоқ, құжатта жоқ. Иә.
күтілікін алдайын кедіңдер ме? Евсош, мұндай айлаға сене қоймас. Қайда баратын көрейік. Керек жаққа бар. Қанекей. Ана таксидің артынан бар. Алла, қазір әпке, қазір. Мәс саған мынаны қара. Неге құлшынып кеттің? Саған не болды? Әпке, ол жұмысқа тұрғала осыны күтіп келдім. Фильмдегі де аңды үшін жұмыс дей бастағанды білесің бе, әпке? Жәрейден, сәті түсті, алға тарт. Қам жеме, әпке, қаз. Қанның кімге тиесілі екенін жүйе бойынша анықтап жатырмыз, бірақ әлі сәйкестік табылған жоқ. Демек ол Зейнепке зиян тигізген адамның қаны болуы мүмкін бе? Әрине, әбе мүмкін. Оны істеген адам таппайынша, немесе Зейнеп ханым табылмайынша, кесіп айта алмаймыз. Басеке, ақпарат келіп сізді, кешетінде бір жігітпен ес-түссіз қызды көргендер бар. Көрген адамда шүбәленіп қалыпты. Куәгердің айтуынша ол қыз Зейнеп ханымға ұқсайды. Жарайды, дереуске кірсіңдер. Құп болады. Біз де барамыз. Кеттік. Бәрі мынаның кесірінен болды. Осының кесірінен менің де өзің де өміріңді бұздың. Астан кестен кеттің. Ардаға тұрмысқа шығу үшін. Ризасың ба, Зейнеп? Маған тұрмысқа шыққаныңда мұндай ештеңе болмайтын еді. Ештеңе болмас еді. Өмірім асты үстіне түспес еді. Міндет түрде бұзылу керек пе? Мен саған сөз берем. Мені босатсаң бәрін ұмытам деймін. Ант етейін, ешкімге айтпаймын. Жіберші мені үйге қайтайын. Жоқ, енді кеш. Кершегінетін жол жоқ, Зейнеп. Сонда не істейсің? Білмеймін. Бар білерім, бәрі тұншталсын, содан кейін көрермін. Балкан. Болды, Зейнеп, доғар. Босқа шаршай берме. Қасарса берме күшіна. Жәрет, жәрет. Дұрыс айтасың. Одан да тамақ жейін. Зейнеп, жараң ашылып бетет, қозғылма. Тұра алмадым, ауырып барады. Жәрет, кел. Мен ұста. Кел, кел. Кел, ақаным, кел, кел. Отыр. Мұның не езу асың ба? Деген істеріңе жауап бересің. Сұмырай. Да бола мекен. Өтірікші Зухал. Осы іс бітсін, көресіні көрсетем. Көз жасып қалма, жәрей ма? Оған қам жеме, әпке, күмәдден ба? Тыңдап тұрмын, Бахо. Евсун, Зейнептің мекен жайын тапты. Әке маты және полиция сол жаққа бара жатыр. Неткен қуанышты хабар. Аллаға шүкір, жақсы болды. Неткен тамаша. Демек тапты де, өте жақсы болған. Жәрай, кейін сөйлесеміз. Ана жерден тоқта, шетке тоқта, шетке тоқта. Бізді көрмесін.
ақшаңды берейін. Күтейін бәпке. Сандырақтан ма? Өзің тым пысық екенсің бауырым. Жұмысың дісте. Бастау қала. Зейнеп, кеш болмай тұрғанда табамыз деп үміттенем атыш. Құмарым. Иә. Оның үстіне жетті қалдық. Сәлеметсің ба? Не болды? Мекен жайын таптың ба? Иә. Жақсы болды. Сөйлесе алдың ба? Не деді? Мен ажырасам ма? Өз келсін сөйлесейік дейді. Мекен жайын қалдырып кетті. Жәлем. Көп рахмет. Сау бол. Ой, қайда ел, қайда кетіп барады өзі? Мына зухалды қарашы. Оң баған зұқай. Ардеш, жаным құтылдық, жаным құтылдық. Балкан, Балкан саған не болды? Амансың ба, бауырым? Балкан. Балкан. Диск алып кетіпті. Не? Диск алып кетіпті. Шабул! Евсун. Я Евсунмын, Евсун. Мені алдадым деп ойладыңдар ма? Бірақ менен оңай құтыла қоймасыңдар. Мынау қандай үй? Ит байласа тұрмайтын жер. Осы да үй ме? Мұнда не істеп жүрсіңдер? Бер қара. Сұмырай. Зейнепті сен ұрлап кеттің бе оңбаған? Евсун, аузыңды жапшы. Зейнеп диск алып кетті. Не? Алысқа кете қоймаған шығар. Бар. Қазір кетті ме? Айшым. Балкан. Абайла, бауырым. Бәр жақсы. Оларды ұшақтан көрген, жылдан бөлініміздендер. Құдайдың соры қайда кетті? Кеттіңіз, қайда асықтыңыз, Фиген ханым? Сіздің ойлық күн жібере салмаймыз. Қазір қарбыз жейміз.
Қайдасың, Зейнеп, қайдасың? Полициядан бұрын табу ұмға жет. Полициядан бұрын табу керек бұны. Зейнеп! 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 Мен тәмірге тұрмысқа шығады деп естедім. Құттықтаймын. Жарайсыз. Не деген тақтар. Әсілесе сіз үшін. Бірақ менің білуімше... Менің білгі... Күйеуге тию үшін басың бос болу керек. Солай емес пе? Олсыз болсаңыз, әлі тұрмыстағы елсіз. Солай ма? Сондықтан... Ажырасуға асығып жүрсіз. Мұны Мехмет әмір естісе, не болады? Мейлі. Аллахтан. Абырой болғанда күйіңіз Фатихпен таныстым. Жақса да мекен. Бір-бірімізге ұнады. Өте жайдар адам екен. Ол менің көңілімді қалдыра қоймас. Яғни, мен оған Фатих бауырым мені ренжіткін келмесе. Деген мен ажырас десем, сол сәтті ажыраса сылады алсыз. Мехмет әмір мен қосыласыз. Деген ханым. Мат не істегенімді қалайсың? Маған жұмыс дейсің. Зейнеп! Қайдасың, Зейнеп! Тілғат! Евсон! Сен тауып алдым. Евсон! Көмек кез, құтқар мені. Жазаңды алыпсың. Жердің түбіне кетіп қалыпсың. Жерде аунап жатырсың. Евсон! Көмектесші. Жәрәй. Қазір көмектесемін. Жаратқан Алла, ақылымдықтан тартқан азабым, ақ жүректігім басыма бәле болды. Мені тұрғышы. Соз, қолыңды соза түс. Евсон өтінем. Қане, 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 соз, қара-қара, міне қолым. Евсон. Зейнеп! Зейнеп! Қайдасың, Зейнеп! Зейнеп! Ойым бітті. Осымен ойының осылды, Зейнеп. Дұрыс болды. Мұстандарға сол керек. Кішкентай мен бізді ажыратамын деп ойладың ба? А? Қыз, бізді Алладан басқа ешкім айыралмай. Сен осыны түсіне алмадың. Қайта құйтырқы істеріңнің арқасында жақындай түстік. Арда менікі. Әрдайым мендік болады. Евсон. Арда, сүйіктім, жаным менің. Ой. Шықтың ба, жаным? Шықтым, жан. Бір сәтке маған ешкім сенбесе, бұл жерден шыға алмасам, қайтем деген ойға қалдым.
Құдай сақтасын, мен сені түрмеде қалдырам ба? Сені қамат қоймаспын, құтқарамын әрине. Әрине, бірақ мені сен емес полиция құтқарды. Бәрін мен шештім, бәрін өзім реттедім. Дескіге қатысты мәселенің бәрі шешілді. Рас па? Е. Әйеліңді кім деп жүрсің өз? Сен менің әйелім емессің. Екеуміз ажырасқамыз. Дұрыс. Үйленгенімізді дәлелдейтін құжат жоқ. Бірақ бұлай едің де қажет жоқ. Көңілім түсірме. Көңілің түспесін. Дүркірек той жасай саламыз. Сол да қиын бекен. Әй, мынау не деп тұр өз, а? Балалар, бізде бір ой бар. Екі тойды бірге жасасақ қалай болады? Не айтасың бір? Қалай? Мәс саған. Той анау мынау деп қояды. Біз бірге бақытты болсақ жеткілікті. Екі той жасамақшы. Әй, кезек-кезек үйленсеңдерші. Қайнене, бер қара. Бұл жолы тойымда билейсің. Ұқтың ба мені? Фильмнің соңында кейіпкерлер сияқты күліп қалдыңдар. Өзіңді менің сәрекетімнен кейін күлкілерің тыйылып қалар.